Мен әзілдемеңдер. Менде мылтық бар. Қалжындайым. Мына мылтықпен не істеген жатырмын? Білесіңдер ме? Көріңдер. Бүгін мен ерекше спорт түрі сазды нысанаға ату жайлы айтып беруге келдім. Это стрельба была по... Алғашында нысана ретінде көгершін болатын. Уақыт өте оны сазды затқа алмастырып, жеке спорт түріне айналдырған. Осы алаңда 5 адам қатысалады, әркімнің ұяшығында ұшатын нысанасы болады. Ал көгершіндегі ату аянышты емес пе? О, бірақ ол ертеде болған нәрсе. Қазір тарелкелерді атамыз. Қазір тарелкелерді атамыз, иә. Енді біз мына мылтықпен атамыз ба, әлде садақпен ба, не істейміз? Жа, мылтықпен атамыз. Осы мылтықпен. Да, осы мылтықпен. Мына салмағы қанша? Салмағы 3 кг 500 грамм. Салмағы әжептәуір ауыр. Және де бағын Русанаға айтқандай, атпас бұрын. Ой, біз қарап аламыз. Ішінде оқ бар ма, жоқ па? Әпсе қайдан білеміз? Бұл қауіпсіздік техникасы. Пока первый урок. Бірінші сабақты тек қарумен танысып көрейік. Мылтықпен ату техникасын үйренеміз. Мылтықты иығыңызға қоясыз, мойныңызбен алдыға созыласыз. Ендігі саусағыңызбен шүріппені басын. Алдым. Мына мылтықты ұстау үшін күш керек екен. Тұрыңыздыр. Қойдым иығыма. Е? Дұрыс қойдым ба? Дұрыс. Енді мойынды созып. Да, былай. Вот. Екі көзбен. Екі көзбен қара. Мушкаға. Иә. Қазір нысанаға дөп түсетіндей қарауым керек. Стреляем мы вот таких. Біз осындай оқтармен атамыз. Бұл 12-ші калибр. Иә, нағыз оқ. Мына оқпен жануарды немесе адамды жарақаттап алуға болады ма? Иә, әрине. Бүгін тарихи сәт. Мен сазын санаға атып көрем. Қатты қобалжып тұрмын. Операторлар, ары қарай тұрыңыздар. Тиіп кетпейін, тиіп кетпейін. Салдым. Так. Деніңізді алдыға қарай ұстаңыз. Маған қарашы, аяғыңыз, денеңіз алдыға қарай тұрады. Бер. Атамыз. Қолым ай. Қолға қатты береді екен, е? Иә, қатты тартады. Иыққа қаттырақ басып ұстаңыз деп айттым ғой сізге. Дайынсыз ба? Иә. Дай. Жібер. Жетсе. Қайдасы? Андре? Жетсе. Дайынмын қазір. Жібер. Бер. Қазір. Оқ қабын ашайық. О, супер. Керек.